жалпы жеті ғана сан емес, қазақта қасиетті сандар өте көп. Бірақ бір қызық жері жеті санына біздің этнографиялық, этнологиялық танымдарымыз мықты байланған. Мысалы, қызды ұзатқанда, алым беріп жаңа құда жек жат арғатысында 17, 27, 37, 47 беру деген жеті мен несі. Ол ғана сан емес, 17, 27 емес, 17, 27. Сондай сандармен байланады, бірақ бұның ар жағында үлкен тәңірлік таным жатыр. Ежелгі Грекияға дейін, оған дейінгі Бабыл, оған дейінгі үлкен ежелгі бірнеше мың жылдық тарихы бар таным жатыр. Одан біз айырылып қалдық. Соны там-тұмдап қазір жетіні аламыз да, соған жеті жұмбақ, жеті ата деп барлығын тықпалай береміз. Жоқ, енді бірақ мен айтайын сізге, біз бала кезімізден де, тіпті мына журналистика келгенде де, мына жеті күн деген бағдарламаның авторын қойдым мен. Кейінгі 30 жылда телевизиядағы бүкіл бағдарламалардың аттары өзгерді, бірақ жеті күн сол күйінші сақталды. Күнді жетіге бөлу осыдан шығып. Иә. Иә. Сосын жеті деген сөздің өзі кемел деген мағынаны білдіреді. Жеті ата деген бар. Жоқ. Жеті жарғы деген сөз жеті емес, жете жарғы. Білесіздер ме? Ол бұрмаланып кеткен. Яғни кемел заң дегенді білдіреді. Конституция дегенді қазақ жете жарғы деп атаған. Одан асқан заң болмайды. Қалған ұсақ түйек қандар соған бағынатын ғана ұсақ түйек ережелермен өмір сүреді. Ал мына конституция жеті жарғы. Конституция дегенді қазақ жете жарғы деп атаған. Жете деген кемел, кемелденген дегенді білдіреді. Дұрыс.